Ленин тарихта алар орны зор тұлға. Ол Совет одағы деген алып империяны құрып, әлемдік картаны өзгерткен. Бай помещиктерге басыбайлы құл болып жұмыс істеп, әбден қорлық көрген кедейлерге бостандық алып берді. Өзі құрған империяда сауатсыздықты жойып, қаншама ғасырлар бойы тапталып келген әйел құқығын еркектермен тең қылды. Коммунизм деген бүкіл елді электрмен жарықтандыру деген Ленин қараңғыда майшаммен отырған әрбір үйге жарық жүргізді. Дегенмен тұтастай империяға орасан зор жақсылық жасаған Ленин Құдайдың қаһарына ұшыраған. Әрине, біз бұндай үкім шығара алмаймыз. Лениннің ақыреті қандай болары тек Құдайға аян. Бірақ бір белгілісі, Ленинді осы бір жалғыз қателік үшін қазіргі Ресей билігі де кешіре алмайтын секілді. Оған Ресей президенті Путиннің ауыр мәлімдемелері дәлел. Ресей билігі мүлдем кешіре алмайтындай Ленин не істеп қойды? Біз бүгінгі видеода осыған кеңінен тоқталамыз. Видеоны соңына дейін көріп, Лениннің жасағандары дұрыс па әлде қате ме, ойларыңызды комментарийге қалдырып кетсеңіздер болады. Лениннің есімі 1917 жылы Ресей патшалығында кеңінен таныла бастады. Ол патшаға қарсы шығып, ел ішінде көтерілістер ұйымдастырды. Сол жылы Ленин бастаған большевиктер билікті өз қолдарына алды. Ленин үкіметті өзі басқарып, бірден өзгерістер жасай бастады. Ол ең алдымен Германиямен бейбітшілік орнатып, бірінші дүниежүзілік соғыстан шықты. Себебі бұл соғыс халықты әбден діңкелеткен еді. Соғыстан шыққан соң Ленин ең бірінші кезекте халықтың жағдайын жақсартуды басты назарға қойды. Ленин жалақы мәселесін шешті. Яғни шахта, зауыт секілді жерлерде жұмыс істейтін қарапайым еңбек адамының жалақысы көтерілді. Тіпті қарапайым еңбек адамдары Совет одағында ең көп жалақы алатын мамандық иелері болды. Шопандардың жалақысы облыс әкімі, университет ректоры секілді шенеуніктердің жалақысынан да көп болды. Сол себепті де еңбек адамдары Совет одағы тұсында өте беделді кісілер атанды. Мысалы, Қазақстандағы Жазылбек Қуанышбаев есімді шопан бүкіл Совет одағына танымал болды. Оны арнайы Мәскеуге шақыртып социалистік еңбек ері атағын берген. Себебі ол әр 100 қойдан ең жоғарғы, рекордтық көрсеткіш 145 қозы алды. Әр қойдан алынған жүн мөлшері де 3 килограммнан асты. Осылайша қазақ шопандары шалқып өмір сүрді. Ал қазіргі шопандарды Астанаға шақыртпақ түгілі, ауыл әкімі де менсінбейді. Совет одағы ыдыраған соң еңбек адамдарының құл сияқты көретін дәрежеге жеттік. Еңбек адамдарынан бедел кетіп, олар арзымайтын ең аз айлықты алатын болды. Бұрын Ресей империясындағы жұмысшылар күніне 16 сағатқа дейін жұмыс істеген кездері болды. Яғни таңертең тұрады да түн батқанша жұмыста болады. Әсіресе помещиктер өз жұмысшыларын әбден қанап, оларды сенбі-жексенбі күндері де жұмысқа шығарған. Жұмысшылар мүлде демалмаған. Ленин билікке келе сала, помещиктердің көзін құртты. Сосын жұмысшыларға арнайы құқық алып беріп, оларға күніне максимум 8 сағат жұмыс істеуге рұқсат берді. Лениннің арқасында жұмысшылар өздерін адам сияқты сезініп, қоғамның толыққанды бір мүшесі екендерін түсінді. Бұрын Ресей империясы тұсында жұмысшылар өлгенше жұмыс істеген. Яғни жұмысшы жұмыс істемесе оған көк тиын төлемеген. Ленин осы мәселені шешті. Ол жұмысшыларға зейнетке шығуға мүмкіндік берді. Мысалы шахтада, радиациялық зауыттарда ауыр жұмыс істейтін жұмысшылар зейнетке ерте шықты. Шамамен 40-45 жастарында. Содан оларға өмірден өткенше үкімет зейнетақы беріп тұрды. Яғни үкімет жұмысшыларға адам сияқты қарап, зор жағдай жасады. Зейнетақы алу дегенді бұрынғы Ресей империясының халқы мүлде елестете алмайтын еді. Бұрын Ресей империясы тұсында тек помещик, губернатор, болыс сияқты байлардың балалары ғана мектепте білім алды. Ал кедейлердің балалары өмір бойы қара жұмыс істеп, есеп шығара алмай, әріп танымай сауатсыз болды. Оларға мектепте білім алуға тиым салынды десе болады. Себебі мектепте білім алу деген өте қымбат нәрсе еді. Ленин осы мәселені де шешті. Ол мектеп дегенді қолжетімді қылды. Енді мектепте бүкіл бала тегін оқи алатын болды.
Нәтижесінде ол миллиондаған баланың, миллиондаған ата-ананың мол сауабына кенелді. Ленин Совет одағы тұсында бүкіл елдегі сауатсыздықты жойды. Ол тек балаларға емес, үлкен кісілерге де әріп үйрететін орталықтар ашып, оларға барынша білім беруге тырысты. Лениннің арқасында Совет одағының халқының көзі ашылып, дүниетанымдары кеңейді. Бұрын Ресей империясы тұсында халық жұқпалы аурулардан көп қырылды. Әсіресе шешек деген ауру талай сәбиді жалмап кетті. Тұмауратқан, жараланған, аяқ-қолын кесіп алған адамдар халық еміне жүгініп, өз-өздерін емдеп жүрді. Ауруханаларға тек байлар ғана емделе алды. Ленин осы мәселені де тез арада шешті. Енді ауруханаларда тек байлар емес, кедейлер де тегін емделе алатын болды. Ауырып қалған адамдар кез келген уақытта ауруханаға барып тегін ем-дом қабылдады. Кедейлер бұрынғыдай жұқпалы аурулардан қырылып кетпейтін болды. Олар жыл сайын медициналық тексерістен өтіп, оларға вакциналар егілді. Лениннің арқасында кедейлер таза әрі сау болып өсті. Бұрынғыдай кір-қожалақ, ауру сырқау болып жүрмейтін болды. Совет одағында еңбек адамдарына жыл сайын курорттарға тегін жолдамалар берілді. Себебі еңбек адамдары жылына бір рет тегін демалу керектігі айтылды. Олар курортқа барып, бір сәт денесін, миын жұмыстан тынықтырып, денсаулығын түзеуге мүмкіндік алды. Қазақстанда, оның ішінде Шымкент халқы көбіне Сарыағаш курортына барды. Мұнда емдік сулар денсаулыққа пайдалы. Ал шетелге көбіне Украина жақтағы Қырым курорттарына барды. Бұның бәрі мемлекет есебінен болды. Бұл да Ленин құрған Совет одағының халыққа жасаған жақсылығы еді. Қазіргі кезде курортқа тегін жіберу деген жоқ. Жұрт өз ақшасына барады. Жыл сайын шетелге көбінесе орта дәулеттілер мен байлар барады. Ал жұмысшы халық шетелге шығып демала алмайды. Совет одағы тұсында депутаттыққа қарапайым адамдар түсе алды. Мысалы, малшылар депутат бола алды. Соның арқасында билікке елдің жағдайын шынымен түсінетін адамдар келді. Олар ауыл шаруашылығын қалай басқару керектігін жоғарыға жеткізіп, айтқандарын орындата алды. Осының нәтижесінде Совет одағы кезінде Қазақстанда мал шаруашылығы зор қарқынмен дамыды. Әрбір үйде қой, сиыр, жылқы болды. Халық еттен, ақтан қысылмады. Қарапайым жұмысшылар жақсы жұмыс істесе, колхозды, совхозды басқарып, халықтың тұрмысы артуына өз үлестерін қосты. Ал қазіргі Қазақстанда билікке көбінесе шетелде оқып келген байдың, шенеуніктердің балалары келеді. Олар қарапайым халық арасында жүрмегесін көп нәрсені білмей, бір түрлі заңдар шығарады. Мысалы, жақында бұрын министрлікте жұмыс істеген экс-шенеунік автобус ақысын Алматыда 425 теңгеге көтеру керектігін айтты. Сонда бір адам бір күнде жұмысқа барып қайтуға 850 теңге жұмсайды. Ал бір айда шамамен 25 мың теңгеге жуық ақша жұмсайды. Ал жұрт көбіне 150 мың теңге айлық алады. Сонда бұл 150 мың теңгемен қалай отбасын асырайды? Міне көріп тұрғанымыздай, қарапайым халықтың арасынан шықпаған соң кей шенеуніктер халыққа мүлде тиімсіз заңдар шығарып, елді ашуландырып жатыр. Совет одағының оқушылары бақытты өмір сүрді. Оларға мемлекет тарапынан қолдау көп болды. Бала дүниеге келгеннен бастап оларға көп назар бөлінді. Балалар балабақшаға тегін барды. Мұнда оларға тегін қызмет көрсетілді. Сосын мектепте үздік оқыған оқушылар Артек сияқты лагерлерде демалды. Үздік оқушылар мойындарына қызыл галстук тағып пионер қатарына қабылданды. Оқушыларды мектепте ізгілікке баулыды. Мектеп оқушыларына Тимуровшылар отряды құрылып, олар қарт ата-әжелерге көмектесіп, қыста қарын күреп, көктемде жерін аударып берді. Оларға қариялар мәз болып, қораз кәмпиттер, қаймақ, жұмыртқа беріп ризашылығын білдірді. Жалпы алғанда Совет одағы тұсында балалар мен қариялар бақытты ғұмыр кешті. Қазіргі кезде балаларға ата-аналары жұмыс істеп жүріп жеткілікті деңгейде көңіл бөле алмайды. Шындығына келгенде, Қазақстан Совет одағы кезіндегі бала тәрбиесі жөніндегі идеологиялық деңгейге мүлде жете алмайды. Соның салдарынан елімізде жастар тәрбиесіз болып, қоғамдық орындарда аузына келгенді айтып жатады. Ал Совет одағы тұсындағы жастар қарт кісілерді қатты құрметтейтін.
Совет одағының ең басты жетістігінің бірі тегін үйде тұру мүмкіндігі. Бұның негізінде Ленин қалап кетті. Сол кезде бұндай жақсылық тарихта жоқ еді десек болады. Зауыт фабрикада абыройлы жұмыс істеген жұмысшыларға үкімет үй берді. Жұмысшылар осы үйлерде ешқандай ақша төлемей тегін тұра алды. Яғни қазіргідей 10%, 20% бастапқы жарна төлеп тұру деген жоқ болды. Тегін үй деген жас отбасыларға өте үлкен көмек болды. Бірақ бұндай тегін үйде тұру үшін әрбір азамат Совет одағына адал жұмыс істеу керектігі айтылды. Сол кезде идеологияның зор болғаны сонша, адамдар служу Советскому Союзу деп қуана жұмыс істеді. Ешкім жұмыссыз болмады. Бір кереметі, Лениннің бастамасымен Совет үкімет мемлекеттегі бүкіл адамға жұмыс тауып берді. Мектеп бітірген оқушылар, университет бітірген студенттер қазіргідей жұмыссыз қалмады. Мектеп бітіргендерге, спыту бітіргендерге ауылдағы колхоздарда, қаладағы өндіріс орындарында бірден жұмыс табылды. Сол кезде Қазақстанда зауыт фабрикалар өте көп болды. Мысалы шұлық, сіріңке, аяқ киім секілді нәрселерді, тұрмысқа қажетті нәрселерді әр облыс қала өздері шығара берді. Ал университет бітіргендер жолдамамен республиканың түкпір-түкпіріне барып жұмыс істеді. Жұмысқа қазіргідей пара беріп тұрмады. Совет одағының оң саясатының арқасында мемлекетте барлық адам жұмыс істеп, үйде қарнын сипап домалап жату деген болмады. Осының арқасында одақта қылмыс та аз болды. Себебі қылмысты жұмысы жоқ азаматтар көп жасайды. Жалпы алғанда Лениннің елге сіңірген еңбегі өте зор. Ол Ресей империясына құл болып жүрген халықтарға бостандық алып берді. Дегенмен Лениннің осыншама жақсылығын жоқ қылатын үлкен бір қателігі бар. Ол діндерге тиым салып, Құдайды жоқ деп тануы. Яғни атеистік көзқарасы. Осы уақытқа дейін Құдайға сиынып келген халықтың сенімін жоққа шығарды. Қазақ жерлеріндегі қабірлерді, мешіттерді жойып, оны атқора, сарайларға айналдырды. Ауыл балаларына діни білім беретін молдадарды қудалады. Тіпті оларды халық жауы ретінде көріп, ит жеккенге дейін айдауға барды. Намаз оқитындарға қысым басталды. Құран, жайнамаз, тәспі секілді қасиетті заттарды өртеп, қоқысқа тастады. Себебі Ленин дінді апиын деп есептеді. Апиын адамды есінен адастыратын наша. Яғни дінді ұстанатындар нашақорлар есебінде болды. Ленин дінді ескіліктің сарқыншағы деп санады. Дін жойылған соң елде қатыгездік белең алды. Діннен безген шолақ белсенді қазақтар өз қазағын қырып, қуғын сүргінге ұшыратты. Бұның бәрі Құдайдан қорықпағандықтан болды. Құдайсыз қоғамда ізгілік болмасы белгілі. Осылайша Ленин қаншама ғасырлардан бері келе жатқан дінді жою арқылы өз беделін түсірді. Тіпті ол Алла тағаланы Мұхаммед саллаллаху алейкум уәссалам пайғамбарды тәрбиелеу арқылы өзі пайғамбарлыққа ұмтылды десе болады. Көптеген тарихи деректерде оның оқы және оқы деген қанатты сөзі Құраннан алынған дейді. Яғни Ленин Құрандағы сөздерді өзіне меншіктеп алғысы келген деген деректер бар. Дінді Аллаға серік қосу кешірілмес күнә делінген. Ленин Құдайға серік қосу бұлай тұрсын, оны жоқ деп айтып, оның атын өшіруге тырысты. Тек өз емес, 100 миллиондаған адамға Құдайды ұмытқызбақ болды. Ал бұның күнәсі ауыр болары анық. Кей тарихшылар Ленин Құдайдың қаһарына ұшырап, өмірінің соңында азаппен өлді, оның мүрдесін жер қабылдамай қойды деп айтады. Сол себепті де Ленинді 100 жыл өтсе де, денесін бальзамдап әлі мавзолейде ұстап отыр дейді. Дегенмен жоғарыда айтқанымыздай, Алла тағаланың мейірімінде шек жоқ. Ленинді Ресей халқы бір жағы өте қатты жақсы көреді, бірақ бір жағы Ленинге қапалы екен. Себебі кезінде Лениннің шарапатын қазақ елі де көрді. Қазақстан территориясы бұрын Ресей империясы құрамында еді. Ресей империясы Қазақстан территориясында бекіністер салып, өз халқын сонда қоныстандырған еді. Ленин билікке келген соң Қазақстанға қазіргі кең байтақ территорияны заңдастырып берді. Оған Алаш орданың сіңірген еңбегі зор. 1920 жылы Лениннің төрағалығымен өткен қазақ өкілдері қатысқан халық комиссарлары кеңесінің мәжілісінде қазақ автономиясы мәселесі қаралғанда Әлімхан Ермеков Қазақстанның жағдайы туралы баяндама жасайды.
Нәтижесінде кезінде қазақтардан тартып алынған Каспийдің теріскей жағалауындағы 10 шақырымдық жер, Семей, Ақмола облысының ұлан-ғайыр жерлерін елімізге қайтарып, Лениннің тікелей қолдауымен қазіргі Қазақстанның территориясын заңмен бекітіп алды деген мәліметтер бар. Міне, Лениннің Қазақстан территориясын заңмен бекітіп беруі қазіргі шовинистік Ресей билігінің қитығына тиіп жүр. Сол себепті де Путин Ленинді аса ұнатпайды екен. Осыған дейін Путин Кеңес одағының құлауы 20 ғасырдың геосаяси апаты деп айтқан еді. Ал Ленин кезінде Совет одағының конституциясына одақтас республикалар кез келген уақытта бөлініп кетуге мүмкіндігі бар деген бапты енгізген еді. Ал мұндай одақтас республикалар саны 14 болды. Сонымен қатар Путин Ленин бастаған большевиктердің Ресей империясын құлатқанына да наразылығын білдірді. Ресейдің батыр солдаттары мен офицерлері бірінші дүниежүзілік соғыс майданында қан кешіп жатқанда, большевиктер Ресейдің ұлттық мүдделерін сатып, жеңіліс тілеп отырған деп қаралады. Міне, былайша айтқан Путин Лениннің Ресей империясын құлатып, бұрын империя құрамында болған елдерге тәуелсіздікке пара-пар теңдік алып бергеніне әлі күнге қапа. Құрметті қазақ елі, шын мәнінде тәуелсіздік жаратушы иенің қазаққа берген ең басты байлығы. Ата-бабамыз қаншама жыл тәуелсіздік үшін қан кешіп соғысты. Енді қазір қолда тұрған тәуелсіздігімізді қастерлеуіміз қажет.